Сәлем, достар! Қазір мен үй жұмысын орындап жатырмын. Мен түскі уақытта оқимын. Қазір мен математика сабағын орындап жатырмын. Математика сабағы маған ұнайды. Сол математика тест сабақтарын алады. Бірақ математикадан тест сабақтары өте көп болады. Себебі біз бір күнде сол математикадан бірнеше тест неғып тастаймыз. Аны шығарып тастаймыз да. Бірақ соның өзінде қате-қате болады. Бірақ қате емес кездер де болған. Сондай, қазір мен математиканы орындап жатырмын. Есепті оқимын. Папа, есть, папа, есть, вот сейчас есть смотр. Мама, вот сейчас білмеймін. Папа, папа, Кешіріңдер. Айша, тыныш, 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 тыныш болды. Тыныш. Ал, мен есепті оқимын. Мерекеге 16 түйреуіш сатып алынып, 8 қызға тең бөлініп берілді. Қыздардың әрқайсысы неше түйреуіштен алды дейді. Түйреуіш деген енді не, невидимка шығар. Оны бәрі біледі. Ендеше, мен жас болғанша сендер маған кішкене әңгіме айтасыңдар ма? Солай істеңдер. Ал енді мен жас болдым. Енді шартын шығарамыз.